хабарымыздың соңында сүйінші хабар байрақты бәсеке жаңа ғана мәреге жетіп қазақ палуандары еуразия барысы атанды ақтық айқаста моңғол палуандарын төртте бір есебімен жеңген жерлестеріміз сыйақы қоры елу мың ақш долларын құрайтын бас бәйгені қанжығаға байлады екінші орын моңғолия құрамасына ал үшінші жүлде ресейлік палуандарға бұйырды айта кетейік ұлттық күресімізді ұлықтайтын жарысты әлемнің жүз жиырма мемлекеті қазақстан ұлттық арнасы ресейлік боец және түркиялық трт авас телеарналары арқылы тікелей эфирде тамашалады